Mamandıktan beri jaksı, en basısı özüne say kasıptı dürüst tağındau gerek. Bugün menin kasıbı maydarında telejürgüzüşü Игорь Сахар mamandığının kırsırımen bölüseydi. 5-6 sınıpta oqıp jürgenimde, men sınıptastarıma aytatın görünüm, men endi özümde esimde jok. Sınıp kezdegi bir en kızıqtı degen sätter bolmasa, bulay barlığı esimde jok da, son sınıptastarıma aytatın görünüm, jağı men Малахов сияқты тележүргізуші болам деп. Игорьдің сөзі қабыл болған сияқты. Қазақ бала бақшасына барып, қазақ мектебінде әріп таныған әрі таза мемлекеттік тілде тәлім тәрбие алған маңғыстаулық жігіт бүгінде көрмен қауымға етене таныс. Әйткенмен Игорь алғашында тіптен басқа мамандықты таңдаған екен. 9-шы сыныпты бітіріп, мен Ақтауға колледжге түсем, ол кезде мен жаңағы ағылшын қазақ тілінің тілмашы боламын деп шешкенмін өзім үшін. Себебі енді қазақ тілін білгеннен кейін тағы да қосымша тілдерді білуге деген ынтам болды. Колледж қабырғасында оқып жүріп, көпшіліктің көзіне түскен студентті алдымен Маңғыстаулық радиоға шақырады. Кейін келе Игорь жергілікті телеарнада тележүргізуші болып қызмет атқарған. Міне дәл сол сәтте кейіпкеріміздің кәсіби әлемдегі алғашқы қадамдары басталды. Мамандықты таңдадым, осы бір армандадым, сол үшін оқыдым деп айта алмаймын. Қызық болды мен үшін. Себебі ұялшақ болсам да кішкене ортада жүргенді көпшіліктің көз түскенін ұнатам. Мүмкін содан болар осы салаға кішкене бет алдым. Игорь қазақ тілін бала күнінен жетік меңгерген. Оның мемлекеттік тілді үйренуіне анасы сеп болған екен. Анамның ұстанымы қай мемлекетте тұрасың, сол жалпы мемлекеттің тілін білу бұл азаматтық борышы. Кейіпкеріміз қазақ ортада өсіп, қазақ телеарнасына қызмет атқарғандықтан кейде туған тілін ұмытып кетеді екен. Орысша ұмытқан кездерім болды. Мысалға кей конференцияларда өте бір қызықты жайттар болды. Жаңағы тұрып сұрақ қойған кезде салық деген сөзді ұмытып, налог деген сөзді ұмытып қалдым. Ну вот компании берут салық деп тұрмын да. Егер тележүргізушілікті ешбір кәсіпке алмастырмас едім дейді. Өз ісіне деген адалдық деген осы шығар. Бірлігіміз жарасып, татулығымыз көп болсын, аспанымыз ашық болсын, елімізде ең бастысы бейбітшілік болсын. Біз де Игорьдің тілегіне қосыламыз. Бейбіт елдің болашағы кемел болсын. Олжас Тахан, Айгерім Бақытқызы, Хамит Салихов, Жаңа күн.